14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бұл Дубайдың немесе Нью-Йорктың көрінісі емес. Әсем астананың әуеден түсірілген бейнесі. 20 жыл бұрын бұл жер тек жазық мекен еді, ал қазір адам танымастай өзгерген. Сәулім ғимараттармен таласа бас қаланың, астананың мерейі де өсті. Кетіскенді келістіретін бейбітшіліктің ордасына айналды. Соңғы жылда елорданың әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіші 2 есеге, өнеркәсіп өнімі 7% өсті. 2013 жылдан бері 46 индустриялық жоба іске асып, ұлттық қазынаға 12 триллион теңге пайда түсірген. Қазақстан ТМД және Орталық Азия елдері арасында Экспо 2017 халықаралық көрмесін өткізу үшін әлемдік қоғамдастық таңдап алған бірінші мемлекет болды. Уақыт өткен сайын ұмытып кете береді, біз тұңғыш рет ТМД мемлекеттердің арасында Еуропа одақтық қауіпсіздік одағының кеңесін өткізіп, 2010 жылы әдейілеген мәлімдеме қабылдадық. Мына ғасырда ешкім ондай жиылысқа қол жеткен жоқ. 20 жылда Астананың жалпы ұлттық өнімі 190 есеге өсті. Мемлекеттік бюджет түсімі 80 есеге артты. Күн сайын құрылысы қарқындай түскен бас қаланың бас жоспары да ойдағыдай жүзеге асып келеді. Целиноград Астана болғалы бері мұндағы тұрғын үй құрылысына 1 триллион 600 миллиард теңге көлемінде қаржы жұмсалған. 180 мыңға жуық пәтерді қамтитын 1265 тұрғын үй пайдалануға берілді. Атап айтқанда 5 жылдың ішінде 300 мың адамға арналған қала салынды. Яғни бұл жерде бір облыс орталығы секілді қаланың жаңадан бой көтергендігін білдіреді. Тарихта ерекше идеялар үнемі осылай қабылданады. Жұртқа жалақы бере алмай жатқан кезде жаңа қала салу жөнінде бастама көтеру әрине жұрт түсінбейтіндей жағдай еді. Бірақ президент сол идеяны жалғыз көтерді, тізеге салып тұрып, өзінің туған күнін пайдаланып тұрып шешім қабылдаттырды. Қала Ақмола жеріне өзі келіп, құрылысты өзі басқарып, кірпіштің қалай қаланып жатқанына дейін өзі қадағалап, осындай ғажайып қала тұрғызып шықты. Тәуелсіз Қазақстанның қанатын кеңге жайып, қарыштап дамуы елбасымыздың сарабдал саясатының жемісі деп айтуға толық негіз бар. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жалпы сонау жер жәннаты Жетісудың төріндегі сонау Алатаудың бауырындағы Астананы Сағымды Сарыарқаның сауырына көшіруі ең үлкен бір батыл бастама, саяси оң шешім деп айтар едім өз басым. 20 жылда Астанада 1172 өндірістік, әлеуметтік мәдени, әрі қоғамдық маңыздағы нысандар салынды. Негізгі капиталға салынған инвестицияның көлемі 44 есеге өсіп, 47 миллиард долларға жетті. Бұл көрсеткіш 2017 жылы да жалғасын тапты. Экспоны өткізудің арқасында қала дамуында оң экономикалық көрсеткіштер байқалды. 2017 жылы елорданың экономикасына 945 миллиард теңге инвестиция тартылса, оның 70% жеке инвестициялар. Елордада туристік секторда қарқынды дамып келеді. Өткен жылы бұл жерге 5 миллион 400 мың адам келсе, олардың 2,5 миллионнан астамы халықаралық экспо көрмесін тамашалауға келген екен. Сондай ақ қала аумағы да 3,5 есеге артып, ондағы халық тұрғыны 200 мыңнан 1 миллионға жеткен. Мегаполис Smart City ақылды қала жүйесіне енгізілді. Ақылды қаланың 3 қағидасы бар. Заманауи технологиялар, қала урбанизациясы және экология. Қазір әлем тұрғындарын қолайлы тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесі талқыланып жатыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы баспана маңындағы шу 55 децибелден аспау керек дейді. Осы ретте автотұрақты ауладан алшақтау жерге орналастыру мәселесі қаралды. Астананың 20 жылдығына орай елордада 100 жаңа аула, 7 саябақ ашылды. Әлеуметтік зерттеу жұмыстарының нәтижесі бойынша 288 мың қала тұрғыны салауатты өмір салтын ұстанады. Цифрлық Қазақстан бағдарламасын ықыласына ескерсек, ақылды қала, Smart Астана деген тұжырымдасы іске асырылды. Осы қаладағы бар инфраструктураны адамға тиімді әрі сапалы қызмет ететін, көлік проблемаларын туындамайтын қала, технологиялармен, инфраструктурамен, урбанистикалық шешімдерін біріктіретін бір осы үлкен бір
ерекше жүйе. Мен Токио қаласын көргенімде бұл мен үшін бір ертегі, жаңа космостық ертегі қаласы болып есептелінетін. Қазір енді біз Астанада дәл сондай зәулім ғимараттардың бәрін көріп жатырмыз. Қазір енді әрбір қазақстандық ер шетелге баратын болса, ондағы зәулім ғимараттар біз үшін таңсық емес, ол жаңалық емес. Қалада ұзындығы 56 шақырым, ені 1,5-3 метр аралығындағы веложол салынды. Велодәліз орталық саябақ алаңынан басталып, Достық, Қабанбай Батыр, Рысқұлов, Астана Қарқаралы тас жолын қамтыды. 20 жылда 20 игі жобасы бойынша зейнеткерлерге, ардагерлерге, көпбалалы аналарға арналған жеңілдіктер бар. Шаһарда 180 велобекет болса, велосипедтердің саны 1280. Біздің бұл жобаларды асырудағы басты мақсатымыз велосипедтер, олар тек демалыс құралы ретінде емес, яғни бұлар көліктік инфрақұрылым бөлшегі ретінде пайдаланса деген негізгі мақсатымыз. Астана гүлденген жасыл қала. Жыл сайын 120 мың шаршы шақырым жерге гүл отырғызылады. Көркіне көз тоймайтын кербез қаланың айналасы орманмен қоршалған. Астанамен бірге көркейген жасыл белдеудің аумағы қазір 83 мың гектардан асты. Кезінде жел тұрса тамыры шыдас бермей үзіледі деген көшеттер бүгінде саялы бәйтерекке айналды. Осыдан 21 жыл бұрын бұған күмәнмен қарағандар көп болды. Бірақ уақыттың өзі күдікті сейілтті. Талаптансаң, тал терек түгілі тұтастай орман жасауға болады. Айтса сенгісіз, бірақ бұл көріністерді ешкім жоққа шығара алмас. Астанада астық шығатын жерде маған айтады, бұл жерде шықпайды. Қалай шықпайды? Шайқалып тұр, шайқалып тұр. Астананың батыс жағында бұдан да әдемі ағаштар. Осының барлығы жастар үшін, сендер үшін, болашақ үшін жасалып жатыр. Мына орман керемет болады. Қазір оның орнында мынандай қарағайлар шығады. Мыналар 30-40 жылда бітеді өзінің өмірі солай. Содан кейін кәдімгі ана Бурабайдағы орман болып қарағай шығады. Соны сендер көресіңдер бәрі. Топырағы тұзды, сазды далада қолдан жасалған орман. Әрине, ғалым болмаса мұндай ауқымды жобаны іске асыру әсте мүмкін емес. Мына жайқалып тұрған ағаштар еліміздің барлық аймағынан әкелініп отырғызылды. Қазір мамандар бізде жоқ көшет түрлерін шет мемлекеттерден әкеліп егіп жатыр. Бүгінде мұнда талдың 117 түрі өседі. Осылайша орманның аумағы жыл санап ұлғайып келеді. Басқаша болу мүмкін емес. Себебі аймақтың дамуы елбасының жеке қадағалауында. Президент жыл сайын қауырт жұмыс кестесіне қарамастан бұл маңға арнайы келіп ағаш егеді. Мінекей, Астанамыз бар болған 20 жылдың ішінде 1 миллион қаласы бар, бүкіл шаһарға айналды. Қала болып қана қойған жоқ, барлық дүниежүзінен өтетін неше түрлі жиналыстар келеді мінекей осында. 56 мемлекеттің басшысы, 57 мемлекеттің басшысы, бүкіл мұсылман елінің басшылары келіп жатыр. Спорт жарыстары өтіп жатыр дүниежүзілік, қысқа барлығы. Соған елдің бәрі келгенде ұшақпенен келе жатқанды көретін шығарсыңдар, қаланың түгілі болып қандай жау жасыл. Сондықтан осының барлығы ел ішіп жатқан көп мәселенің бір ғана шеті болып саналады. Астана тәуелсіз мемлекеттер достастығындағы іскерлік және уақиғалық туризмнің ең үздік қаласы атанды. Бұл қаладағы халықаралық әуе компаниялары, қонақ үй бизнесі, өнеркәсіптік құрылымдар, банктер, медициналық мекемелер келушілердің көңілінен шыққан. Дауыс берудің нәтижесінде Астана екі бірдей аталым бойынша жеңімпаз атанды. Бірі жылдың ең үздік бизнес дестинациясы, екіншісі тәуелсіз мемлекеттер достастығының ең үздік іскерлік және уақиғалық туризм қаласы. Целиноград облысы кезінде 130 мыңнан сәл ғана асатын халқы бар қала, бүгінде миллионнан асатын тұрғыны бар ажарлы ел, базарлы мекенге айналды Астана. Сондықтан бұл Астананың қанатын кеңге жаюына, сәулетті де дәулетті мекенге айналуына, әлемдік қауымдастықта бейбітшілік бесігі деп атануына елбасының қосқан үлесі үлкен. Ақылды қаланың тағы бір дамыған саласы білім. Халықаралық QS рейтингісі бойынша еліміздегі 25 жоғарғы оқу орны Шығыс Еуропа мен Орталық Азияның үздік 300 университеті қатарына кірді. Астананың төрінде орналасқан Назарбаев университеті әлемнің алдыңғы қатарлы оқу орындарының бірі. Ғылым мен инновацияны ұштастырған университеттің миссиясы дарында, бәсекеге қабілетті адамзат капиталы мен Еуразияның ғылыми білім және мәдениет орталығы ретінде Астананың қарқынды өсуіне үлес қосу. Әр өңірдің арманшыл мектеп түлектері Астанаға ағылады, өйткені елорда жастардың мекені.
болашақтың даңғыл жолы. Астанамыз шетелдің қалаларымен салыстырғанда ештеңесі кем емес, инфраструктурасы дамыған, білім алуға, серуендеуге кез келген нәрсеге жағдай жасалған қала. Дамыған қалалардың бірі деп айтуға болады. Кез келген шетелдіктер Астанаға келіп таңғалады, осындай әдемі қаланы қысқа мерзімде салғанымызға. Елімізге жаңа терпілісті алып келу, жаңа технологияларды алып келу, жаңа білімді алып келу тек қана шетелдік мамандар арқылы емес, өзіміздің мамандар арқылы да болу қажет деп ойлап, елбасының арқасында да жастарды оқытып, шетелдің білімін қалу алып келмес, шетелдегі мәдениетті де. Мына жаңа технологияларды ендіру мәдениеті де бар. Сонда алып келу мәселесін өте маңызды деп есептеп, шақырды қазіргі таңда, мен ойлаймын, сол технологиялар бізге толық енгізіліп жатыр. Астана еліміздегі жасыл дамудың драйвері және көш бастаушысы болып отыр. Ел үкіметі 2014 жылдың өзінде Астананы 2050 жылға дейін әлемнің ең үздік қалаларының ондығына кіргізу міндетін қойғаны мәлім. Қала қазіргі кезде жүйелі түрде сол көзделген мақсатқа қарай ілгерілеп келеді. Мегаполис экономикасының жан-жақты дамуынсыз бұл межеге жету мүмкін емес. Осы орайда маңызды көрсеткіштердің бірі энергия. Қала басқармасы бүгінде Астананың энергиясын үнемдеу және тиімділігін арттырудың кешенді жоспарын жүзеге асыруда. Оны әзірлеу барысында Канаданың, Скандинавияның, Германияның, Қытайдың, Сингапурдың, тағы басқа елдердің тәжірибелері қарастырылды. Елордамыздың Астана атануы басқа өңірлердің де дамуына өз әсерін тигізді. Жалпы мына осы Қазақстанның тұтастығына, тұрақтылығына, жалпы ұлтаралық қатынастың жақсаруына өз әсерін тигізді деп мен ойлаймын. Соның арқасында ары қарай да мына экономикамыз дамып, әлеуметтік жағдайлар түзеліп, жалпы өңірлер қазіргі кезде осы дамып келе жатыр. Астанада қазірдің өзінде жаңартылған энергия көзінің 18 түрі орналастырылған. Олар қаланың жарық беру желісі мен бюджет жүктемесін азайтуға септігін тигізуде. Жаяу жүргінші өткелдерінің жолы жарықтандырылып, жабық аялдамаларға күн панельдері орнатылды. Панельдер аялдамаларды электрмен, жылумен қамтамасыз етеді. Саябақтар мен гүлзарлар аумағының бәрі күн панельдерімен және жел генераторларымен жабдықталған. Олар ұзақ уақыт бойы қызмет етіп және электр қуатын үнемдейтін жарық диодты шамдармен жабдықталған. Open Wi-Fi дейміз. Қала бойынша тегін Wi-Fi. Жол қиылыстарында ақылды светофорлар дейміз. Қазіргі таңда көптеген жерлерде енгізілген бұл жоба. Алайда енді пилоттық режимде өтіп жатыр, бірақ сонда да өзін дұрыс дәлелдеп, дұрыс көрсетіп жатыр. Сол жоба, мысалы, сол жағалаудың бір 3-тен 1 светофорларында ақылды светофорлар орнатылған. Ол жалпы кептеліске ұшыратпай, халықтың көңіл күйін бұзбай, жұмысқа таңертең уақытылы жетуіне ықпал ететін жоба болып келеді. Бас шаһардың 20 жылдығына орай әр өңір Астанаға сыйлық тарту етті. Қарағанды облысы қазақ еліне 1000 алғыс ескерткішімен ұзындығы 250 метр, ені 55 метр болатын Ұлытау аллеясын сыйласа, Алматы облысы Елордадағы Арай саябағын адам танымастай өзгертіп, оны Жетісу деп атады. Маңғыстау облысы Достық үйін тарту етті. Атырау облысы Есілдің қос жағалауын жалғайтын көпір сыйлады. Өңірлердің Астанаға тартуы жобасы Елорданың мерейін тағы бір асқақтатты. Бұл ретте елбасы астаналықтар бұл нысандарды дайындауға атсалысқан барлық өңірлерімізге алғыс айтуға тиіс. Бас қаланы бүкіл ел болып тұрғыздық және бүкіл ел болып қуанышқа кенелуіміз керек деді. Біздің ел бүгінде танымал, беделді, сонымен қатар мерейлі, қалыптасқан мемлекет ретінде бүкіл әлемге мойындалды. Бүгінгі Астана елдің асқақ рухы және ұлттың мақтанышы. Бүгінгі Астана тәуелсіздіктің жемісі. Thank you.